Hazreti Ali'nin nemeresi Zeynul Abidin degen kişi boldu. Ali, onun da adı Ali etti. Sol kişi nemeresi aytatın, menin atam deydi. Hazreti Ali koy endi, radıyallahu anhu. Menin atam dəretke namazga çıkkanda kadimgidey ketetin dey dəretke qaray. Dəretten qaytıp kele jatkan kezinde türü sap sarı bolıp keletin dey. Qorqıp qalğan adam sıyaqtı. Sosun soraymız qoy dey. Balamız kişkentay. Ata, ne boldı bir nerseden qorqtıñız ba? Bu türüñiz özgerip ketti qoy dese, men kimnin aldına bara jatkanımdı bilesindir ma dep aytat dey. Ol namazga äli dəretten bastap sonday sezimmen kele jatır. Dəret aldı. Süytip namazga kele jatkandan dirildep kele jatır. Men Rabbimnin aldına kele jatırım. Men Rabbimnin aldında turamın kazır dep sonday bir sezimmen kelip namazga kiret. Biz şe namaz oqtı qaldı. Bol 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 tez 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 deyimiz de. Bosay bosay. Ana tezirak oqitinin alğa çıkarış beremiz sana. Sen tezirak oqitsin qoy. Ana biri uzunun oqit, ana biri çıkarmayıp qoş. Sosun kim tez oqsa sol jigit qoy. İmamdardın içinde. Patıra pıtır oqıp jatıp turıp atsa ardındağı maqtayt. Oy tamaşa imam eken. İles almadık qoy ardınan deyit. Sajdege barıp atsan ol turıp kele jatat deyit. Ол мақтанатын намаз емес ол. Кешіріңіздер. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мунафық адамның намазын суреттегенде айтады. Мунафық адам намаз оқығанда құс дәнді қалай шоқиды, солайша сәждеге басын қойып алады дейді. Тақ, тақ етіп қойып алама. Бұл жүрегінде иманы жоқ адамның намазы бауырлар. Одан қашу керек ондай намаздан. Ол күлкі емес, ол жылайтын жағдай бауырлар. Ол жылайтын жағдай. Өйткені бауырлар ертең жаналатын періште келеді. Бүгін келе ма, қазір келе ма, қашан келетінін бір Алла біледі. Бірақ сол жаналатын періште келген кезінде сіз менен біз не сұраймыз білесіз ба? Ya Allah'ım, men arkaya kaytarşı deyiniz. Meni arkaya kaytarşı. Bir sätke kaytarşı. Jok degende ökinemiz. Ya Allah'ım, senin sajdende köbirak jatalmadım koy men. Nege men köbirak rukuk jasamadım eken? Nege men köbirak sajde jasamadım? Nege men meşitke kirgen kezimde äşiin oturdum? Nege men köbirak kulçuluk jasamadım eken dep ökinemiz. Qortıp aytatınım bawırlar. Ramazan ayı kulçuluktın ayı. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin alıp kelgen Kur'an'ında ülken bir hidayat jatır. Sol Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala mınaday bir ayat aytadı. Men khafa maqama rabbih ve nahan nafsa anil hawa fa innal cennete hiyal ma'wa. Kimde kim Rabbisinin aldında turudan korkup özünün nefsin tiyatın bolsa ol kısının ornu cennet deydi. Ол кісінің орны жәннат дейді. Ораза келе жатыр. Оразашылар көбейеді. Сіздерге айтқым келгені бауырлар, күнәнің дәмін татып көрдіңіздер. Дәмі тәтті. Бірақ соңы жоқ оның. Тез бұзылады. Тез ашып кетеді. Ол уақытша ғана нәрсе. Оның артынан зілмендей салмағы бар. Bağırlar, men sizlerge aytkım kegeni ğibadattın dämin tatıp görüngizdersi. Köp-köp ğibadattın dämin tatıngızşı.
көбірек құлшылық етіңізші. Егер оның дәмін сезсеңіз, одан кете алмайсыз. Өйткені қалған нәрсенің барлығы оның дәмінің жанында еш нәрсе емес. Ол дәмін сезген, сол ғибадаттың дәмін сезген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өлілгенше намаз оқып кетті. Өлілгенше зікір етіп кетті. Әсем бір сөзі бар. Ва иза раайтум риядал жаннати фардау деген сөзі бар. Егер жәннаттың бір көгалын көріп қалсаң, сол көгалға аунап алыңдар дейді. Сонда бір кісі сұрап, «Я Расулалла, ол жәннаттың көгалы дегеніңіз не?» деген кезінде, «Алланы еске түсіретін орынды көрсең, қалт жіберме» дейді. Бір Алланы зікір ететін орын тапсаң, оны жіберме. Сол жерге аунап ал дейді. Ол жәннаттың бір көгалы бауырлар. Сол көгалға келіп, бір екі аунап кетіңіз. Өйткені, мынау дүние қайтып келмейді. Бір уақыт намаз оқитындарымыз бар. Жұма ғана оқитындарымыз бар. Сол кісілерге айтатыным бауырлар, бес уақыт намаз оқып көріңіз. Дәмін көріңіз. Тіпті біреулер кезінде бес уақыт намазды оқып, тастап кеткен адамдар бар. Солардан сұраңызшы, намаздың дәмі қандай деп. Тастап кеткен намазын, бірақ содан сұраңыз, намаздың дәмі қандай десе, көзіне жас алады. Мен оқиын десем, оқи алмай жүрмін, жібермейді бір нәрсе. Бірақ рахат нәрсе сол дейді. Мен оқиын десем, оқи алмай жүрмін, тастап кетті намаз мені. Қайтып жүрегіме келе алмай жүрмін, бірақ не деген рахат жер сол жер дейді. Тіпті намазды тастап кеткен адам. Бауырлар, намаз бұл Алланың алдында тұру. Сәждеге қойсаңыз Аллаға ең жақын уақытыңыз болады. Рукуға тұрсаңыз ең жақын уақытыңыз болады. Қолыңызды жайып намаздан кейін сұрасаңыз Алла бәрін береді.